Радикалды діни топ идеологиясының таралуы қазіргі таңда жаһандық деңгейдегі өзекті мәселелердің біріне айналды. Жалпы радикализм дегеніміз ол бір тарапқа фанат болу, яғни өзінің ұстанған діни сенімін ғана дұрыс деп санап, өзгелердің діни сенімін мойындамауды айтамыз. Ал қазіргі таңда Қазақстанда салт-дәстүр ұстанбайтын, Қазақстанда тағут мемлекет деп есептейтін жатағым жетегінде жүрген жастарды байқап жатырмыз. Олар көбінесе діни білімді осы әлеуметтік желілер арқылы, телеграм каналдар арқылы, әртүрлі сайттар арқылы алады. Діни білім алатын кезде әлеуметтік желіге сүйенбеуі тиіс. Өйткені тыңдап жатқан уағызы немесе діни лекциялары дұрыс немесе бұрыс екендігіне көз жетпегендіктен осы жатағымның идеологиясын бойына сіңіріп алуы мүмкін. Мысалы үшін Қазақстаннан Сирияға кеткен, джихад деп кеткен 200-ге жуық радикалды топ мүшелері, олар осы діни білімді жарты жыл уақыт ішінде әлеуметтік желіден ғана үйреніп, осы Сирияға аттанып кеткен. Сол үшін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бекіткен мешіт имамдарынан, ұстаздардан осы діни сауатымызды ашуымыз керек. Тәуелсіз еліміздің болашағы жастардың қолында болған себепті, біз олардың тәрбиесіне, біліміне, қоршаған ортасына үлкен мән беруіміз керек.